Сондай-ақ Цойдың тағы бір мәлімдемесі қоғамды қызу талқыға түсті. Әңгіме қызыл статусы мен қоғамдық орындарда қаннен қаперсіз жүргендердің есімдерінің бақ беттерінде жариялануына қатысты боп тұр. Сөйтсе, коронавирустың таралуын тежеу үшін дәрігерлік құпияны ашуға болады екен. Алматыда қызыл мәртебесі бола тұра оқшауланбай көше кезушілердің аты жөндері әйгіленді. 80-ге жуық алматылық өзінің қауіпті екенін білсе де 14 күндік карантинді сақтамаған, оларға 30 айлық есепті көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Қаланың санэпид қызметінің хабарлауынша, қызыл мәртебесі барларға ескерту жасалған, оған құлақ аспағандарды жазалау үшін есімдерін жариялауға мәжбүр болған. Бұл басқаларға да сабақ болуы тиіс, дейді қоғамдық денсаулыққа жауаптылар. Олардың ПТР-тесті оң нәтиже көрсеткен. Олар COVID-пен ауырып жүргенін білсе де, ашықпен жұмыс істейтін орындарға кіруге тырысқан. Онда азаматтардың аты жөні жарияланды, бірақ бұл жеке дерекке жатпайды. Онда жеке сәйкестендіру нөмірі жоқ. Мекенжай, карта нөмірі көрсетілмеген. Салық комитеті де төлемнен жалтарғандардың аты жөнін жариялайды ғой. Бұл жерде де дәл солай.